Қазақ-қырғыз шекарасындағы іркелісті еліміздің шекара қызметі жоспарлы жүргізіліп жатқан шекаралық операциямен байланыстырды. Қазақстан-қырғыз шекарасында жағдай қалыпты екенін қорғаныс министрінің орынбасары Талғат Мұхтаров та растады. Өзі дислокация етілген жерінде әскерлер өз орында тұр, қызметті кәдімгідей жоспарға сәйкес атқарып жатыр. Еске салайық, 15-ші қазанда Қырғыз Республикасы президентінің кезекті сайлауы өтеді. Осыған орай шекарадағы тәртіптің күшейтілгенін бұған дейін Қырғыз тарапы да мәлімдеген.